Ақтауда Қасым және Жомарт есімді егіздер тұрады. Олар президент Тоқаев секілді мамыр айында дүниеге келген, тек күндері басқа. Білімге зерек егіздер нөмірі 11-ші мамандандырылған физика-математикалық лицейдің 8-ші сыныбында оқиды. Қазақ, орыс және ағылшын тілінде еркін сөйлейді. Екеуі де болашақта дипломат болуды армандайды. Әріптесім Талғат Исламұллиннің бейнесюжеті. Қасым мен Жомарт 2009 жылы Ақтауда туған, мектепке барған соң бірде есепке жүйріктігін байқатқан. Қазіргі сүйікті пәндері математика және көркем әдебиет. Сабақтан бос уақытында бокс үйірмесіне барады. Оқуға зерек егіздер әртүрлі білім сайысына қатысып, жүлделі орын алған. Our dream is one. We want to be politic when we grow up. Менің бауырым Жомарттың айтуынша, біздің арманымыз бірдей. Біз өскен соң политик болғымыз келеді. Сол арманымызға жету үшін біз әрине көп оқуымыз керек. Арманымызға жетеміз деп ойдамын. Қос ұлға есімін президент Тоқаев сияқты саясаткер болсын деген тілекпен Түркістандағы әжесі қойыпты. Мемлекет басшысы теледидардан сөйлесем, дереу отыра қалып сөзін тыңдайды дейді әкесі. Ұстаздарының айтуынша егіздер атына заты сай үнемі ізденісте жүреді. Алдағы уақытта Қытай, француз тілдерін үйренуді мақсат қойған. Былтыр осы Дубайға барып келді, сол жақта конкурстарға қатысып ағылшын тілінен халқына, еліне үлкен бір пайда істейтіндей азамат болып өсуіне енді анасымен бірге солай тәрбиелеп атсалысып отырмыз. Ақтаулық егіздер үйдің үлкені, олардан кейін Іңкәр және Кәусар есімді қыздар өсіп келеді. Қасым мен Жомарттың асыл арманы ел президентімен кездесіп, еркін сұхбат құру. Талғат Исламұллин, Ренат Досалиев, Саламат Бекбаев, Ақтау, Хабар 24.